Бүгін Назарбаев орталығында ел президентінің қатысуымен жалпыұлттық телекөпір өтті. Қазақстанды жаңа индустрияландыру 2014 жылдың бірінші жарты жылдығының нәтижелері атты ауқымды шарада президент алдымен елдің үдемелі индустриалды инновациялық мемлекеттік даму бағдарламасын іске асыру барысы баяндалған көрмемен танысты. Телекөпір кезінде еліміздің әр аймағындағы 21 индустриалды жоба іске қосылды. Алдымен елбасы Қорғас шығыс қақпасы құрғақ портының құрылысына рұқсат берді және жобаны Қазақстан логистикасының маңызды бекеті деп санайтынын жеткізді. Бұған қоса Жамбыл облысындағы химиялық реагенттер шығаратын, Маңғыстаудағы цемент және Қарағандыдағы шар крандары мен жабық шарматураны дайындайтын зауыттар ірі жобалардың қатарында. Тың бастамалардың жүзеге асуы нәтижесінде 2000 жұмыс орны ашылды. Еліміздің алдында тұрған үлкен мақсат көріп отырған мынандай дүниежүзіндегі алмағайып жағдайда экономикамызды түзеп, жағдайымызды жөндеп, индустриялық Қазақстан жасау. Сол кезде елдің барлық түрі өзгереді, басқа кадрлар дайындалады, басқа ұрпақ өседі, экономика жаңарады. Біз шыныменен де 30 өркендеген өскен елдің арасына енеміз. Мақсатымыз сол.